әрине, хайлайтс осы ойынның қызықты сәттері. Ойының бірінші таймында есеп ашылған сәт 40-шы минутта Дидар Сыдықбек қақпасынан саңылау таба білген. Жақсы әдемі шабуыл және ойынның есебі бірінші таймның соңына қарай ашылған еді. Дидар Сыдықбек дубльдер жасады, бірақ офсайдқа байланысты ол гол есепке алынбады. Си! Мінекі дәл сондай мәнерді өзінің соққан голдарын тойлайды. Ал осы Армани тепкен топ және қақпашы ол Богдан Грушевский ойнап қателеспесем, ол қауіптің бетін сейілте білген. Тағы да жайдарман ойыншыларының өте көп мүмкіндіктері болды, бірақ әлі бір-біріне толық үйреніспегендігі және бір алаңға болды бірақ әлі бір-біріне толық үйреніспегендігі және бір алаңға сенімді ойнамай жатқандығы көрінеді. Допқа аяқтары дұрыс тибей жатқан сәттер бір рет емес, бірнеше рет болды. Соның екеуін қазір тамашалап үлгердік. SFA мини ойыншыларының алыстан бағытталған соққылары өте қауіпті болды, бірақ көп жағдайда қақпадан биік кетіп жатты. Және мінекі екінші гол соғылған сәт, бірақ ол есепке алынған офсайдқа байланысты. Дидар Сыдықбектің екінші голы деп айтпақшы едім, есепке алынған жоқ. Ал ойын аяқталар тұста соғылған голды да біз қазір көреміз. Оған дейінгі қауіпті шабуылдар Илья Гумионы орындаған айып соққысын көрдіңіздер, өте жақсы ойластырылды. Сол жақ төменгі бұрышты көздеген еді. Гол соғады, тағы да бір мүмкіндік. Бұл жайдарман командасының мүмкіндігі, бірақ кезекті рет қиыс кетіп жатты. Әйтеуір ойынның басында допқа аяқтары дұрыс тимей жатса, ойынның ортасынан алған сәтте қақпаға осындай жақсы бір соққыларды жасап та үлгерген. Арманидің тепкен добын көрдіңіздер, рикошет, бірақ қақпаға қауіп төнді. Да, и вот он пенальти, который заработал Миржан, а после уверенно реализовал Армани Жаналиев. 2-1 счет стал, но все равно победа оказалась на стороне команды SD Family. Я напомню, что титульный спонсор команды SD – это, конечно же, вы, наши зрители, драгоценные, любимые и бесценные друзья. Спасибо, что были с нами. Смотрите еще шоу-матчи, которые будут проходить здесь же, думаю, на Астана-арене и не только. Назарларыңызға мың да бір рахмет, қадірмен телекөрермендер. Сіздер үшін Дәулет Сейітбек және де Дидар Қадыров атты комментаторларыңыз қызмет етті. Кезекті кереметте кешті қайта жүздескенше, сау, сәлеметті болыңыздар.